Шығыс Қазақстан облысында үшем дүниеге келді. Глубойка ауданының Солнечная кентінде тұратын жас отбасы осыған дейін бір қыз бен егіз ұлды бағып қағып отырған. Енді міне дүние есігін үш қыз ашып, олар көп балалы отбасылардың қатарына қосылды. Нәрестелер Өскемендегі ана мен бала орталығында дәрігерлердің көмегімен дүниеге келді. Олардың есімін ата анасы Ислана, Раяна және Мариям деп қойды. Алты баланың анасы атанған Екатерина есімді жас әйел егіз ұлын да осы орталықта босаныпты. Дәрігерлердің айтуынша кішкентай сәбилердің жағдайы жақсы. Жас ананы аудандық әкімдік өкілдері де құттықтап келіп, сый сияпаттарын табыстады. Үшем болатын туралы жүктілігімнің 4,5 айында білдік. Әуелде дәрігерлер егіз деген еді. Бірақ Алланың қалауымен үшем келді дүниеге. Ең бастысы енді шыдамдылық керек. Сәбилерімнің денсаулығы жақсы болса болды.